назарларыңызда жаңалықтар қазтрансойл компаниясының бір дана акция дивидендінің құны 121 теңгені құрауы мүмкін үлескерлер осы жылдың маусым айында өз қаражаттарын аламыз деп күтуде ақпан айынан бері өтімділігі жағынан алда келе жатқан қазтрансойл компаниясының акция бағасы күн сайын құбылуда мәселен осы аптаның басында құнды қағаз құны 717 теңгені құраса бейсенбіде бұл көрсеткіш 735 теңгеге жетіп 2,5 пайызға жоғарылаған ал ең көп акция өтімділігі сәрсенбі күні 15 миллион теңгеге жетіпті были қазтрансойл акциясының өтімділігі ақпан айында 385,5 миллион теңгені құрады ал осы аптаның төрт 29 29 миллион теңгеге жетті тілге тегетерлігі ұлттық компаниядан акционер екі жолмен пайда таба алғашқысы сатылым акциясының бағасы негізгі қонынан артқан жағдайда екіншісі дивиденд алғанда ал дәстүрлі түрде жыл сайын компания түскен пайызының мөлшеріне байланысты акционерлерге дивидендтер үлестіріп береді Бұлтыр компанияның таза табысы 46 миллиард теңгеден асқан алайда бұл сома 2013 жылмен салыстырғанда 27 пайызға аз Акция не обязательно акция өтімділігі тек қана инвестициялық жобаларға ғана байланысты емес халықтық IPO бағдарламасы арқылы қайта сатылымға шыққан акциялар сұранысқа ие болады дәстүрлі түрде акционерлердің бас қосуы көктем мезгілінде өтеді содан кейін компанияның таза табысының қырық дивиденд ретінде үлестіріліп беріледі айта кетейік биыл халықтық ipo бағдарламасы аясында самұрық энерго компаниясының акциялары қор биржасына сатылымға шығарылады ал келесі жылы бұл қатарға қазақстан темір жолы мен қазатымпром акционерлік қоғамдары қосылмақ Мерді өлет қызын нұрлан қуанышов алматы телеарнасы